Саламатсыздар ма? Мен Ленгір қаласы нөмір 7 IT мектеп лицейінің физика пәні мұғалімі Бизах Бағдәулет Балтабайұлымын. Өздеріңізге белгілі, 2020-2021 жылы оқу жылы қашықтықтан онлайн форматында өтуде. Өзімнің сабағымда Дарын онлайн, Білімленд онлайн мектеп білім беру жүйелерін қолданамын. Онымен қоса, оқушылармен кері байланыс жасауға ең тиімдісі Google форманы пайдаланамын. Бұл білім беру жүйелері мемлекеттік стандартқа сай болғандықтан, бұл жерден барлық тараулар мен тақырыптар табылады. Біздің ауданда Дарын онлайн білім беру платформасын тиімді пайдалануда. Онымен қоса, дәл қазір өзімнің оқушыларыма арнап білім беру платформаларының аналогы ретінде физика техника тілі деген сайтты құрастырудамын. Сайтыма келетін болсақ, сайт физика техника тілі деп аталады. Бұл сайт барлық физика пәнінен білімін тереңдетем деген оқушыларға және ҰБТ-дан физика пәнін таңдаған талапкерлерге арналған. Сайттың ішінде барлық тақырыптар, ҰБТ-дан келетін барлық есептер қарастырылған. Мысалға кіріп қарайтын болсақ, бір тақырыбына кіретін болсам, осы жерде сол тақырып бойынша түсіндірме, формулалар, видео сабақтар және сол жайында ҰБТ тесттері қарастырылған. Дәстүрлі білім беру форматы қашықтықтан білім беруден әлде қайда жақсырақ. Бірақ болып жатқан жағдайларға байланысты біз қашықтықтан білім беру сауаттылығын толық меңгеруіміз керек. Бұл біздің оқушыларымыздың болашағы.